yerleşimiz köpçülüğü ağa kebirlerge ini bükül Kazakistan siyaktı avdan halkı oblıs halkının maktanışı dünyacılık zanger Sardayılı Sultan'a söz verildi. Kurmetti kavim, mini biz bugün 10 yılda artımızga salıp, kurmetti ğulama babamızdın kesenesinin 10 yıldığın toylap oturmuz. Bu bizim babamızga körsetken ülken ulağatta isimizdin biri dep oylaymın. Mini biz osı kisini ayta oturup, bu kisi dinde taratkan kezde, din yeldin birligin küşöytseken, yeldin tirligin küşöytseken degen oyminin taratkan azamat ulama galımdardın biri bolgan. Mini biz bugün osı avdanda turatın bir top, ne bir neşe top arulardın ökülderi var. Olar konrattar, olar kocalar, olar sunaktar. Bizim bärimizge osı jerde jetet, yelde jetet. Her vaqtta ağızdın birligi bulgandığın, tirlikte birge istey bilsek degen oydı bildirgim kelip otur. Ru-ruğa bölünbeyik, bir kazak bulayık, alakanday kazakta bölüsetin jağday jok. Tek gana birlik bolsa gana biz özümüzdün egemendi yelimizde. Onan arğaray saktaymız, bostandığımızda saktaymız de oylayın. Dəl bugünkü günü jaña gana biz Altatanının meşitinde bolup geldik. Onda dağı aytılgan sözler osı töngerekte boldı. Tilek bolıñızdar, kömekşi bolıñızdar dep tilegim keledi. Sondıktan men osı avdanğa tileytinim. Tek gana istegen isteriñiz her vaqtta alğa qaray jürsin. Al çıkarıp jatkan zattarıñız önimdi bolsın. Yeldin yerligine, yeldin baylığına sonun bari koldanılsın dep tilek bildirgim keledi. Al endi bugün osı toyga kelgende mına biz jubayımız ekevimiz birer şapanımız bar ed. Sol şapanımızdı kebir azamattarga kiygizsek dep oylap turmun. Al endigi mına şapandı mınau özderiñizdin osında ulagatta azamattarıñızdın biri bärimizge birimizge ağa, birimizge ini sizlerdin aldarıñızda şarşama aytalmay jumıs istep jürgen makaña kiygizgim kelip tur osı şapandı. Maka ay mına şapan eken senesindir go sondıktan koluna ıstata salayın mına al endi osı şapandı osında menin bir mektepten kele jatkan dosım mektepte jürgen kezde eñ bir bilgir matematik bolatın edi. Ol mına Ермагамбет Ахметов. Onun eñbegin onu sanap jatuudun özü de kıyın istegen eñbege öte köp. Mine sondıktan osı bir şapandı şazındaga kiygizeyik. Öte ülken jak şapan. Sonda göre osu men ekin şapa giyinip keşe Astana'dan almattan da kip koyup. Osında mınau Yelew Asayınov. Astana'dan bir adam ol bile türk iş bile. Al endi Şamalı Keşinkrap canlı jasadı ana Jüsüp Bektaş'tın kızı. Bu akazıbıçısı bayağı bizim ağamız bulgan osında Bapiyev Ahmet deydin. Avdandık oku bölüm mengerişisi bulgan. Sol kişinin kelin eken. Bu janaldegi arvaqtardın adınan dep kosumşa jaa osı yerde 50 000 tenge tapsırdı. Ana özünün bergeninden başka. Sol endi atağandı jön görüp durmuz. Kelesi sözde osı Hisameddin babanın деректерин зерттеуге ал энди Түркістан аймагында биздин көптөгөн урпактарыбыз бар, бауырларыбыз. Аудандык акиматтын төрагасы, аудандык жоспарлоо комитетинин төрагасы, кийин
Avdandık Akimat Bağımgiz'de onun oran basarlığı kısmetini istedim. Osu jirlesimiz. Assalamu aleyküm, uzak jahından gelgen bağırlarım. Mına Kudayga min kadara şükür, elhamdülillah. Osunda jarık kunga jetkizgen, atababalarımızın arvağı koldağın, bağırlarımız baskos mına babamızın mazarının aynalasında otur, bärimiz жана бир-бирибизге таанышып жатırmız. Ал энди сунак деген сөздүн өзү бир өтө маанилүү сөз. Мен бала күнүмдөн өзү тарыхка кызыгышым, акем бешере көп нерсени айтып кетишет. О, бабайда турса да эшек мингеп, жаңа корунга кеп сунак атанын мазарын кеп жаратып кететин бабамыз. Сол ханда бар, баягы эште бар. Сол эсимизди таба келе бабаларыбызды, ата-бабаларыбызды, тууган туугандарыбызды издестире. Сол өзүбүз окуп жүрсөк деп мен Ташкентте окудум. Окуп жүрсөк деп жагыдай бабаларыбыздын тууган жерин, чыккан жерин кайдан зерттөө маселеси маган көп жагыдай түрткү берди. Сунак деген сөздүн суна хак деген пайгамбарыбыздын биздин Абу Бакыр Сыддык бабамызга берген лакабы экен. Үткөнү өзүнүн сахабаларынан, өзүнүн жакындарынын ишинен эң жакын, эң адил, эң туура жүрөтүн адам болгон экен, сол адамга лакап берген экен. Сол Абу Бакыр Сыддыктан биз таркаганбыз, Абдулла деген баласынан. Мына Самидин бабамыз 16-нчы урбагы болсо, биз мына 44-45-нчы урбакка кеттик. Курметтүү туускандар, курметтүү баурлар. Маханга көп рахмет. Менин атымды бир жерге көтөрүп тастап жатыр. Мен Атырау облусунан 362 әулие Бекет атаның елінен 25 ата кіші жүздің сәлемін ала келдім. Кеше осы елге шығарда осы кесененің 10 жылдығын айтып, бәрін түсіндіріп айтқанда жолдастар бар, жекжат жұрағат бар, бәрі мен шығарып салды. Сонда айтқандары, елге барсаңыз бізі осы елден 25 ата кіші жүздің балдарының атынан сәлем айтыңыз. Амандық тілейміз, бірлік тілейміз елдеріңізге, аталарыңыздың шапағат дейсін деген сәлем айт, соны сәлем жеткізуге рұқсат етіңіздер. Ал енді осы үлкен шаруашылық, үлкен істі бастап жатқан ағаларымызға көп рахмет айтамын. Уақыттың тарлығына байланысты көп сөзбайын. Сол осы істің басқасында жүрген осы басқарып жүрген ағаларымыздың семьясына, жанұясына амандық тілеймін. Жиналған туысқандарыма, бауырларыма амандық тілеймін. Осында әлемге әйгілі көрнекті заңгер ағаларым Сұлтан Сартаев, аудандық ауданымыздың әкімі Нәжімеден Мұсабаев мырзалар, тағы басқалар бәрі сөйледі. Мен көп нәрсені қосып одан кемітіп айта алмаймын. Мынада менде кішкене оқып беруге тура келеді. Мына арабша біраз сөздер бар, сондықтан мынаны сіздерге жеткізуім керек сияқты. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум жамағат. Исамадин Сунак ата бабамыздың туғанына 870 жыл толуына және біздің осы кесененің тұрғызылғанына 10 жыл толуына орай осы мақала жазылды. Біріміз біліп, біріміз білмейтін тарих тұңғиығы қаншама. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдан бастап өткенімізді жаңартып, жоғымызды түгендеп келеміз. Иншаллах. Соңғы 10 жылда ескінің көзінде сақталған, ел жадында өшпес орын алған жылнамалық шежірелерде жарық көре бастады. Мына Сунак атаның анау жағы заман тамында 5 жыл отырғанда бірінші болып осы жігіт 15 күн ішінде мынаны бітіріп берген. Мына одан кейін көпшілігінде осы жұмсайын. Сондықтан мен бұрын мені ағам бар тұғын кеңесші, бәрі кеңесті мақаңнан алам. Енді артында бір жұмсайтын біреу болу керек, соны жұмсау үшін ақсақалдармен ақылдастық. Осы кісіні мен қазір өзіме орынбасар етіп айтып үстіне шапан жағып қойып тұр. Ата сендер шапан киіп осындай көпшілікті айтпасаңдар мойындамай кетесіңдер. Баяғыда 15 мың адам қатысқанда мен мәкең мені президент қылып сайлаған, енді мен орынбасар қылып сайлап алайын. Ауданымыздың әкімі, басқа да сөйлеген азаматтар,
жеткілікті түрде сіздерге айтып өтті Sultan Sartayev жөнінде. Ал енді Sultan жөнінде қанша жақсы сөздер айта берсек те көп шық көп тықмайды. Сондықтан мынау ағайынның атынан бабасынан теберік ретінде Sultan'a bir şapan. Sultan'ın ülken ziyalı azamatlarının biri özüm asa kürmetteydin Dövmen Şomanov'a kigizim gelip dur. Dövke bir gara kötürseniz. Çoğun şapanı var mı? Dövmenin şapanı var mı? Sultan'a. Tak, gelişik. Nakinge bir şapan. Республиканың бір шетінен келген, Атыраудан келген жаңалықтарыңызда сөйлеп өтті. Нұрбек азаматқа бір шапан. Биылғы жылы ауданымыздың ортасынан ағайынның ішінен сонау Мәккеге барып келген Ысқақ қажыға бір шапан. Берілді ме? Шиелі қажы Бабайдан келген бір шапан. Yeah.